Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар сендер? Мен бүгін, мен Нүрсем, достар. Бүгін біз Роблокста мынандай, короче айтқанда, қараңдаршы, мен мынандай қоп құрт қандай сүйек болып тұрмын ғой, прикиньте. Қазір мен деген, достар, осы Роблокстағы персонажымызды качок қылатын боламыз. Қараңдар, короче, мен әр секунд сайын, достар, экранда бассам, мықты качок боламын. Мынаны қараңдар, мыналар деген кәдімгідей мықты качок болып кеткен ғой, прикиньте. Ё-моё, достар, давайте сендер болсаңдар, смело, достар, лайктарыңды басып, арнаға тіркеліп отырыңдар, достар. Давайте кеттік, короче, денемізді качать ете берейік, достар, осылай. Опа, мына нубтармен төбелесем ба мен? Так, опа, а, жоқ, достар, қараңдар, короче, ё-моё, ұрып, короче, құлатып тастады ма, қалай? Бір победа дейді. Так, в общем айтқанда, достар, уже ашық. Мына жақта бізде адамдар. Мә, мынау қандай мынау? Так, опа, мә, мә, мынау внешний вид зеленый болып дейді, достар. Мынау қиындау сияқты. Так, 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 опа, давай, бас, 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 ё-моё, опа, мынаны, достар, мен қалай болса да ұту керек, ё-моё. Так, опа, күшіміз жетпей жатыр, достар, біздің. О, бізді, достар, өлтіріп тастады, ё-моё. Так, жарайды, достар, біз деген, короче, күшімізді кішкене качать етейік, достар. Мынау деген болмайды, а так біз ұтылып қалдық, достар. Давайте қазір мен деген одан сайын күшімді качать етемін. Опа, все, достар, мен уже уровень 5 болдым. Мына жақтарда, достар, ауру дейді. Так, мыналарды сатып ала ма, қалай? А, окей, достар, түсінікті. Так, мына жақта тағы да не бар, достар? Мына событие бар дейді и телепорт дейді. Так, давайте кетіп көрейік, достар. Біз мына жақта неше мынау? Плюс 4 дейді. Так, көрейік, достар. О, ұтып тастадым, прикинь, ананы. Бізде уже төрт победа болды. Давай кеттік, қазір біз дальше, достар, победаны жинаймыз. Мә, мына жақта мықтылар шығыпты ғой, достар. Давай көрейік. Опа, о, ұттық, достар. Так, мынаны, опа, давай, достар, мынаны көрейік. Ё-моё, мынаны да смело өлтірдік қой, достар. Так, давай, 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 опа, все, достар, прикиньте, бәрін смело өлтіріп тастадық. Так, мына жаққа барып көрейік, достар. Бізде қанша победа бар? 94 победа бар, ё-моё. Так, онда мен қазір 100 победаға жеткізіп тастайыншы, достар. Так, мә саған. Так, 98 болды, достар. Опа, 100 победа болды, достар. Кеттік, енді мына жақтан мен мынаны сатып аламын, достар. И сначала нужно разблокировать очиститель дейді. Так, не дейді, достар? Бірінші қалай, қалай, түсінбедім, достар. Бірінші мынаны ашу керек, одан кейін. А, все, достар, короче, рет ретімен ашу қажет екен. Давай, бері кел сен, мә саған. Все, достар, ананы, короче, өлтіріп тастадым. Енді мен мына жақтан мынаны аламын. Все, достар, короче, анау келесі бізде 800 победа дейді. Ё-моё, қараңдар, качок болып бастадым, денемді қараңдар, ё-моё. Кеттік, ал ана жаққа дейін барайық, достар. Так, мына жақта 150 победа дейді. Так, мә саған. Так, мынаның бәрін құлату керек маған, достар. Так, опа, давай, бері кел, мен сен, мә саған. Все, достар, мынаны енді. Так, қанша победа болды, достар, бізде? Көрейік ка. 590 победа болды, достар, прикиньте. Так, возрождение жасасақ болады. Так, возрождение жасай ма, әлде керек емес па? Так, жоқ, жоқ, мен қазір кішкене, достар, өзімді, так, качать ете тұрайық осылай. Мынау, мыналарды ұта аламын ба мен? Так, көрейік. Опа, так, о, смело. Так, мынаны тоже смело ұтамын онда мен, ё-моё. Так, мә саған, денем қандай качок болып кетті мен деген, ё-моё. Так, мынау 700 победа дейді. Мә саған, ё-моё, смело жасап тастадық, достар. Бізде уже 1940 победа болды. Так, давай, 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 мә саған, бері келе, мә саған. Все, достар, короче, победаның бәрін жинап алайын мен. Так, мә саған, ё-моё, достар, короче, бәрі құлатып жатыр ғой біз деген. Мына жаққа, достар, 3200 керек екен. Так, давай кеттік, біз ана жаққа бара берейік, достар. Опа, так, ашылды бізде, достар, келесі зона. Қазір мен ана жаққа барып, достар, победаларды алып келетін боламын, достар. Яғни айтқанда, біз одан да дальше мықты качок болатын боламыз. Так, мына жақта қараңдар, мына жақта 800 победа дейді, ё-моё. Так, алайық. Аха, мынау енді, достар, 5000 победа дейді. Так, жарайды, короче, біз енді дальше, достар, ана жаққа дейін қазір качать ете берейік. Кеттік, қазір мен сендердің сазайларыңды беремін, ё-моё. Анау 9000-да андай болып тұр ғой, прикинь. Біз 4-5 мыңда мынандай качок болып тұр, достар. Давайте кеттік, ал. Так, мә, мынау 3500 дейді. Давай көрейік, достар. Мә саған, клав дейді. Мынау Рональдо ма, бірдеңе ғой, түрін қараңдаршы, достар. Так, 10 000 болды, достар, уже бізде победа. Так, мынаны жасаймыз тоже. Опа, мә саған. Так, мынаны тоже. Опа, бергеле, мә саған. Все, достар, смело тастадым. Так, мынаны тоже. Опа. Так, мына тоже. Все, достар, бізде смело победаның бәрі жиналдық. Қараңдар, бізде уже 31 000 победа болды, достар. Так, келесі уже бізде 100 000 победа да ашылды, короче, да. Так, давайте кеттік біз, короче, дальше, достар, денемізді качать ете береміз осылай. Менде уже 7000 болып кетті, достар, ё-моё. Так, мына жақта АФК болып тұр. Мына жақта, достар, возрождение жасаймыз ба, әлде жасамай ақ қояйық па, достар? Керек па екен? Так, көру керек бізге да, достар. Давай сонда да жасап көрейік, достар. Опа, все, достар, қараңдар. Так, 63 чем береді ғой, прикиньте, ё-моё. Так, экипирование, анау бізде қосылып тұр. Окей, кеттік, достар, ана жаққа дейін барамыз. Уже 30-40% болды, достар. Қазір мен тағы да бір возрождениеге өтіп кетемін ғой, прикинь, мен деген уже, ё-моё. Так, давай, давай, кеттік, дальше бара береміз, достар. 6000, уже бізде 3000 болды, достар. Так, мынау бізде 8500-де ашылады екен. Жарайды, достар, короче, бізде мыналарды ұта аламын ба мен қазір? 3500 дейді. Так, давай, бергеле, мә саған. Так, бергеле, мә, мә, мә саған. Все, достар, уже бізде 5000 победа жинап тастадым. Так, опа, достар, бізге, короче, келесі зонаны ашып алу керек. Анау 8500 ашылады екен. Денеміз осылай да, достар, ең мықты болып качать ете беретін боламыз. Давай, давай, давай. Опа, 7000, достар, ё. Давай, давай, давай. Опа, аз қалды. Все, достар, бізде уже келесі зона ашылды. Ана жаққа барып, қазір мен победаның бәрін жинап алайыншы, достар. Мына жақта қанша, мынау қанша? Ой, 325 дейді. Так, клав дейді. Опа, достар, давай мына екеуін өлтіріп кетейікші. Мә саған, е. Так, бергеле, мә саған. Все, достар, короче, мықтыларды өлтіріп кеттім. Мына жақта 7000 дейді, ё-моё. Мыналарды ұта алмаймын ғой мен. Так, мынаны ұта аламын, достар, қараңдар. Мә саған. Так, мынаны ұту үшін, достар, бізде 13 000 күш болу керек. Короче, давайте кеттік. Короче, мен дальше дамыта беремін, достар, осылайынан. Қазір мен ананы, короче, 7000 победадан алатын боламыз. Давай, давай, давай. Опа, қанша анау? 13 500, иә. Все, достар, енді ұта аламын, қараңдар. Мәссаған. Все, достар, мыналарды смело ұтып жатырмын, қараңдар. Так, 35 000 победа болды, достар, бізде. Мынаны тоже өлтіріп тастаймыз. Шелби дейді мынаның аты. Томас Шелбилер емес пе, достар? Сендер білсеңдер, давайте комментарийға жазыңдар. Так, мә саған. Так, мынаны тоже өлтіремін. Бергеле, мә саған. Все, достар, 60 000 жинап қойдым уже мен. Так, бергеле. Так, опа, мынаны өлтіріп тастаймыз. Все, тоже, достар, мынаны өлтіріп тастаймыз қазір. Мә саған. Так, келесі мынау ғой. Опа, мә саған. Так, Шелби, мынаны тоже өлтіріп тастайық, достар. 15 000. Так, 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 мә саған. Все, достар, короче, бізде 95 000 болды уже победа, ё-моё. Қазір біз победа ашатын боламыз, достар, 100 000-ға, прикиньте. Так, давайте бәрін, короче, осылайынан өлтіріп алдық. Енді бізде 102 000 победа болып кетті уже. Так, кеттік. А, достар, мынаны баса салайын мен лучше. Так, все, мына жақтан шығамыз енді. Мен барып, достар, қараңдар, 100 000 победа дейді. Так, ең бірінші біз, достар, мынаны бүйтіп ала салмаймын ғой мен де, прикинь, қараңдаршы. Так, мынаны аламыз, одан кейін мынаны аламыз. 157-ден береді, прикинь, достар, ё-моё. Так, давай дальше. Онда біз, достар, ана жаққа дейін качать етіп барайыншы, сосын 100 000 жинап алайын. Мә, мен деген, достар, қателесіп кеткенмін ғой. Ана жерде болмаса мықтысын ашуға болады. Мына жақта масқара качоктар ғой, ё-моё. Менің денемде мынандай качок болып кете салды ғой, достар. Так, мына жақта мынау 11 000, ё-моё. Так, мә, опа, ё-моё, смело мынау 15 000 дейді. Зевс дейді. А, мынаны ұта алмаймын ба, достар, мен? Давай, ё-моё, мынау мықты ғой, достар, качок мынау деген. Так, жарайды, ұтыла саламыз, достар. Анау енді мықты качок болып тұр, достар, бізден де. Так, ё-моё, кеттік. Қазір мен оған, достар, көрсететін боламын. Так, ана қарай барайық біз. Ё-моё, 88 500 болды, достар. Опа. Ана жаққа дейін қазір баратын боламыз, достар. Мына жақта 700 победа, 3500. Так, 7000 дейді, ё-моё. Опа, қаяқта анау манағы, достар? Әне тұр ғой Зевс деген. Ананы ұту бірақ қиын болады, достар, бізге. 35 мыңда, ё-моё. А, жоқ, қараңдар, бізде уже, достар, 35 мың болды да. Ананы ұта аламыз біз, қараңдар. Мә саған, не, Зевс! Ё-моё, жаңа бізді құлатып тастаған еді ғой, достар, мынау бізді. Так, мә саған! Все, достар, біз аларды енді, біз аларды құлатып, қараңдар. Мә саған! Все, так, опа, бергеле. Мә саған! Қаяққа қашып бара жатырсың, е, Зевс? Мә, мә, мә саған! Так, қашып бара жатыр ғой мыналар деген, ё-моё. Опа, все, достар, біз 198 мың жинап алдық қой, ё-моё, уже. Так, давайте мынаны өлтіреміз. Мә, е, бергеле! Опа, мә саған! Так, опа, все, достар, короче, біз 248 мың победа жинап алдым. Мынандай ең мықты качок болып кеттім. Так, ана жаққа барып қазір мен сатып алатын боламын, достар. Еще, так, мына жақтан мынандай шыққан екен. Так, бізге әлі мынау керек емес. Ана жаққа қарай барып алайық, достар. Уже мен 41 мың качок болып кеттім, достар. Ана жақтан күшім мынандай болып кетті. Так, кеттік, ана жаққа қарай барайық. Опа, мына жақта қанша мынау? 300 мың ба, не мынау? Ё-моё, достар, кеттік. Қазір онда мен ана жаққа дейін качать етіп барайын, достар, денемді. Қазір біз анау 300 мыңға, короче, мықты победаны алатын боламыз, достар. Опа, бізде уже келесі жер ашылды, достар. Қараңдаршы, менің денемді, қандай мықты качок болып тұрмын. Давай, давай, давай! Опа, 157 болып тұрмын, достар. Так, кеттік, мына қарай барамыз. Ё-моё, міне, достар, Рүстем оралды, мынандай качок. Так, мына жақта ашылды ма мынау зона? Мынау 60 мың дей ма, достар? Так, давайте онда қазір біз ашып тастайтын боламыз. Так, қазір мен аларды ұтып, ұта берейін, достар. Опа, о, так, бергеле! Мә, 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 Зевс, бергеле сен! Так, 300 мың болды, достар, бізде уже. Так, опа, все, достар, болды. Енді біз ана жаққа барып қазір мынаны енді смело алсақ болады. Мә, мына жақта, достар, автоматически. Мә, мына жақтарда, достар, заттар ашуға болады екен ғой, прикиньте, мен енді көріп тұрмын. Так, кеттік. Ал біз енді қазір мынаны ашатын боламыз, достар, қараңдар. А, жоқ, мынаны ашу керек па не бізге бірінші? Ё-моё, достар, все, кеттік. Ал енді біз ана жаққа барып, достар, қазір ашатын боламыз. Давайте ана жаққа қарай жүгіреміз. Опа, бізде 66 мың, 67 мың болды, достар. Так, ана жаққа барып қазір мен 300 мың победа жинап алайын. Опа, давай, давай! Так, мыналардың бәрін өлтіріп тастадым мен уже. Ең мықты болып кеттік қой, достар. Так, мыналарда бізге Зевстер упор емес. Міне, достар, мыналар енді нағыз мықтылар, қараңдар. Так, омниман дейді. Так, мынау 96 мың дейді. Ё-моё, мынаған күшіміз жетпейді. Жоқ, жоқ, күшіміз жетпейді мынаған біздің. Так, мынаған жетеді, достар, қараңдар. Так, давай, біз деген қазір 96 мың жинап алайық, достар. Сосын аналардың қазір сазайын беретін боламыз. Давайте, кеттік. Опа, кішкене жинап алайық 96 мың қылып. Давай, давай, давай! 90 мың болды, достар, уже бізде 92 мың. Так, қазір мына жақта, достар, бәрін шайқаймыз ғой қазір, қараңдар. Все, болды, келе беріңдер, любой. Мә, мә саған! Давай, кел, мә саған! Все, достар, смело 300 мың смело жинап алдым, қараңдар. Мә, мыналар таныс түрлері, достар. Сендер танитын болсаңдар, давайте комментарийға жазып кетіңдер. Так, опа, мына жаққа басам. Давай, давай! Так, е, бергеле, қаяққа қашып бара жатсың? Мә саған! Опа, бәсе! Так, все, достар, біз 504 мың победа жинап алдым мен, даже асып кеттік қой біз. Так, все, мына қарай барамыз, мынаны аламыз, достар. Все, қараңдар, бізде уже 363-тен беріп жатыр. Так, мына жақтан возврат жасаймыз. Опа, қараңдар, мынандай, мынандайдан болып, достар. Ё-моё, 400-ден беріп отыр ғой, прикинь, смело. Так, ана қарай барамыз. Короче, біз қазір дальше ана жақтарда ашатын боламыз. Давайте, кеттік. Опа, так, мына жақтан былай секіріп өтіп кетеміз. Опа, фреш фрайс дейді, достар. Так, мына жақтан былай өтіп кетеміз. Так, мә, мына жақтарды қараңдар. Зона 8-ге келдім уже, 28 мың жинап алдым, достар. Ал, достар, короче, біз осылайынан ең мықты качок болдық. Және де осы качок видео ұнаса, лайктарын басып, біздің арнамызға тіркеліп кетіңдер, достар. Ал, достар, барлықтарыңа давайте, сендермен болған Үрсем. Қош сау болыңдар. Мына жақта шыққан видеоларды көріп кетіңдер, достар. Ал, достар, барлықтарыңа давайте, пока пока чао.